тәтті ботқа ертегісі. Баяғыда бір кішкентай қыз болыпты. Оның жалғыз анасы бар екен. Олардың тұрмыстары өте нашар болыпты. Кейде тіпті үйлерінде ішерге ас табылмай қалады. Бірде қыз орманда серуендеп жүреді. Ол сонда қарт әжені жолықтырады. Әже қыздың басындағы ауыр жағдайды естіген соң, оған түбі жалпақ, аузы кең құмыра береді. Міне қызық, құмыраның сиқыры бар екен. Оған тек құмыра ас пісір десең болғаны. Сол сәтте бүлк-бүлк қайнап, дәмі тіл үйіретін бидай ботқасын дайындап береді. Әл құмыра, тоқтай ғой десең, қайнағанын тоқтата қояды екен. Қыз қуанып, сиқырлы құмыраны үйіне алып келеді. Сол сәтте анасы екеуі аштық пен кедейлікті ұмытады. Олар қарындары ашса бастаса болды. Құмыра дайындаған тәтті ботқаға тойып алады. Күндердің күнінде қыз орманға серуендеге шығып кетеді. Анасы оны ары-бері күтеді. Қызы кешіккен соң ботқа жегісі келіп, құмыра ас пісір дейді. Сиқырлы құмыра бүлкілдеп қайнап бидай ботқасын пісіре бастайды. Әйел оны мақтай-мақтай дәміне тамсана отыра жейді. Енді тоқтатайын десе, қандай сөз айту керек екенін ұмытып қалыпты. Құмыра пісіріп жатыр. Тіпті бір кезде көпіріп, дүниеменен асып төгіле бастайды. Сәлден соң ас үйдің іші ботқаға толып кетеді. Әбден көпіршіген ботқа бүкіл бөлмелерге жайылады. Ал құмыра шаршайтын емес. Біраздан соң ботқа көршейді. Одан ары бүкіл көшені басып қалады. Тоқтату жолын ешкім табалдамай қалады. Бір уақытта ботқа ең соңғы үйге жеткен кезде орманға кеткен қыз да оралады. «Құмыра, тоқтай ғой» деп айқай салады. Сол сәтте құмыра тоқтап қалады. Осы оқиғадан соң қалаға кіргісі келген әрбір адам ботқа жеп, өзіне жол ашатын болыпты. Мінекей достар, осымен менің ертегім аяқталды. Сау болыңыздар.